Осы сенім жәшігіндегі сұрақтардың басым көпшілігі жасөспірім қыздарымыздың қазіргі таңда самооценкасының төмендігі, өзін өзгелермен жиі салыстыруы, қорқыныштарын жеңе алмауы, сырт келбетіне көңілдері толмауына байланысты болғандықтан, бүгінгі тақырыпты осы сұрақтарға арнасақ деп отырмын. Бұл міне біздің қыздарымыздың өз қолдарымен жазған хаттары. Осы хаттарға тоқталсақ. Алғашқысы, өзімнің қорқынышымды жеңгім келеді. Сырт келбетім өзіме ұнайды, бірақ басқалар айтса қабылдай алмаймын. Осыдан айырылғым келеді. Менің проблемам менің самооценкамның төмен болуы. Ол проблеманы қасымдағы адамдар істеп берді. Сол үшін өзімді қабылдай алмаймын. Түрім ұнамайды, фигурам ұнамайды, жүріс-тұрысым, күлгенім, бәрі ұнамайды. Оның бәрін қасымда жүрген типі подругаларым істеп берді. Мен өзімді басқалармен салыстыра беремін және бұдан шаршадым. Бұл менде барлық жерде бар. Мен қай жерде болсам да өзімді басқалармен салыстыра беремін, тоқтата алмаймын. Бірінші сұрақты өзімді басқалармен салыстыра беремін деген сұраққа арнасам. Адам ешқашан өзін өзгелермен салыстырмауы тиіс. Жетістікке жетем десеңіз, өз-өзін қалыптастырған, қоғамда белгілі бір орны бар тұлға боламын десеңіз, сіз өзіңізді тек өзіңізбен ғана салыстырыңыз. Кеше қандай болдым, бүгін қандаймын, кеше не істедім және бүгін не істедім. Екінші сұрақты қорқынышты жеңуге арнасам. Қорқынышты жеңудің бірден-бір жолы ол неден қорқатыныңызды анықтау. Мүмкін ол көпшіліктің алдында шығудан қорқу шығар. Мүмкін ол белгілі бір адамнан қорқу шығар. Мүмкін сәтсіздіктен қорқу сияқты жалпылама бір белгі шығар. Сізді қорқытатын нәрсені анықтағаннан кейін, сізді неліктен алаңдататын, немесе сіз неліктен ол нәрседен, ол жағдайдан қорқасыз, соны тізіп жазыңыз. Бұл сізді нақты бір жағдайды, нақты бір перспективаға қоюға және де қорқыныштарыңыздан жайлап арылуға көмектесетін тәсіл. Әрі қарай, ең нашар сценарийді миыңызға орнықтырып алмай, сіз қорқынышыңызбен бетпе-бет келген кезде басқа да ықтимал нәтижелер болуы мүмкін. Соны ойластырыңыз. Өзіңіздің комфортный зонаңызды бұзатын кішігірім бір әрекеттерді жасап бастап көріңіз. Бұл қорқынышыңызбен бетпе-бет келуге және одан арылуға көмектесуге жасайтын бір қадамыңыз болып есептеледі. Үшінші сұрағымыздың біздің самооценкаға байланысты, яғни өзін-өзі адекватты бағалау. Және де бізде төртінші сұрағымыз бар. Мен өзімнің әдемі екенімді білемін, сырт келбетіме көңілім толады, бірақ басқалар айтса қабылдай алмаймын. Яғни комплиментті қабылдай алмайтын қызымыз жазған. Осы екі сұрақты біріктіріп жауап берсем. Біріншіден біз самооценка жайлы айтпас бұрын, бізде осы өзін-өзі бағалаудың төмендігі қайдан орнығады? Соған мән берсек. Әрине біз бұл жерде бірінші сұрақты ата-анадан алатын боламыз. Ата-ана өзінің балдарына кішкентай кезінен бастап басқа өзге балалармен салыстыру арқылы қалыпты самооценканың төмендігін қалыптастырып береді баланың бойына. Ол қалай? Жұрттың баласы осылай жасап жатыр. Сенің жүрсің мынау. Жұрттың қызы жақсы оқиды, ал сенің бағаң төмен, алып келетін бағаң нашар. Жұрттың балдары әке-шешесіне көмектесіп, қолғабыс қылып жатыр, ал сенің болсаң жүрсің осы. Осы іспетті сұрақтарды ата-ана ойлауы мүмкін. Бұл баланы ынталандырады, талпындырады, баланы қайрап аламыз, содан кейін ол талпынады деп. Бірақ жоқ. Ол нәрседен бала өз-өзін жек көреді, өз-өзін қабылдамай бастайды. Өзін жұрттың балдарынан төмен, яғни мен нашармын, ал басқа балалар керемет деген түсінік орнайды. Міне осыдан бізде самооценканың төмендігіне келеді. Бала бірден мінсіз болып туылмайды және де бірден мінсіз болып өсіп кетпейді. Оның шала тұстары болады, қателік жіберетін тұстары болады. Ата-ана барлығына төзіммен қарап, оның барлығын баланың бетіне баспай, керісінше сол нәрсені жақсы жағынан түзетуге тырысу керек. Адекватты өзін-өзі бағалауды қалай қалыптастыруға болады? Біріншісі, сізді жұрттың ойы қызықтырмасын. Жұрттан сіз туралы не ойлайтынын сұрамаңыз. Әсіресе сізді көп сынайтын адамдардан. Екіншісі, сіз комплименттерге лайық екеніңізді түсініңіз. Сізге басқа біреу комплимент айтып жатса, оны күлімсіреп, шын мәнінде сіз туралы екенін өзіңіз ішіңізде, санаңызда қабылдап, күлімсіреп қана қабылдаңыз. Және де әр адам мінсіз емес екенін ұмытпаңыз, бірақ мінсіз емес бола тұра, әр адам өздігінше керемет, тіпті сізде. Үшіншісі, сіз өзіңізді үнемі сынай бермеңіз. Дауыстап болсын, не ішіңізден болсын. Және де басқа біреулерге өзіңіздің кемшіл тұстарыңызды жиі айтуды тоқтатыңыз. Және соңғысы, сіз өзіңіздің назарыңызды өзіңіздің тек әлсіз тұстарыңызға емес, өзіңіздің мықты тұстарыңызға да жиі аударып отырыңыз. Бұл сіздің самооценкаңыздың көтерілуіне, өз-өзіңізді қалыпты бағалауыңызға бір керемет себеп болады.
Сіз басқалардың қолынан келетін өзіңіз қызығып жүрген нәрселерді олардан да керемет етіп жасауға талпыныңыз. Ал егер қолыңыздан келмесе, өзіңізді ол үшін кінәламаңыз, өзіңізді ол үшін сөкпеңіз. Қайтадан жасап көруге тырысыңыз. Ал егер де ол кезде де қолыңыздан келмейтін болса, демек ол сіздікі емес. Сіз басқа тұсыңыздан өзіңізді сынап көріңіз. Бірақ өзіңізді тек сынай беруді тоқтатқаныңыз дұрыс.